Елімізде маусымның әр үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні. Осы атаулы күні адам жанының арашашысы, ақ халатты абзал жандарға арнайы құрмет көрсетіліп, еңбектері ерекшеленеді. Енді өзіміздің командалардың арасында жылда осындай сайыс өтіп тұрады. Сондықтан біз спортты да дәріптейміз, спортты жоғары ұстаймыз. Біздің жас ұрпаққа, жас келешек буынға үлгі болсын деп осындай спорт шараларын ұйымдастырып жатамыз. Бұл біздің бірінші ғана ұйымдастырған шаралар емес, жылда осындай спорт шаралары ұйымдастырып жатады. Спартакиада шымылдығы 2 апта бұрын ашылған. Осы аралықта медицина қызметкерлері шахмат, үстел теннисі және старт бойынша додаға түскен. Ал бүгінгі шағын футболдан сайыс спартакиаданың 3-ші кезеңі. Шағын футболдан топтық кезең ойындары 7-ші маусым, ал финалдық кезең ойындары 8-ші маусым өтеді. Жарысқа Абай облысы бойынша 14 команда қатысып, өз араларында бақ сынауда. Жылда-жылда осы мейрамды тосамыз. Бұл мейрам мына июнь айында өтетін медицина қызметкерлерінің мерекесіне арналған. Мен де өзімнің әріптестеріме үлкен денсаулық тілеймін. Жақсы қызметтегі жетістіктер жақсы тілеймін. Мына спорт деңгейі жылдан жылға өсе берсін. Үлкен жарыстарда, додаларда жеңістерге жете берейік. Айта кетейік, медицина қызметкерлері күніне арналған спартакиада Абай облысы құрылғалы 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Такое мероприятие проводится ежегодно. Мұндай шара Сенім кәсіподақ комитетінің жалпы қолдауымен және Абай облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұйымдастыруымен өтіп жатыр. Облыс құрылғаннан бері мұндай турнирлерді жыл сайын өткізіп келеміз. Айта кетсем, спорттық жарыстың қорытындысы бойынша номинация, спорт түрлері бойынша жүлделер және әрине бас жүлде бар. Бас жүлде денсаулық сақтау қызметкерлері арасындағы облыс кубогы. Осындай іс-шаралар бізде жылына 2 рет өтіп отырады. Ал бұндай үлкен турнир медицина қызметкерлері күніне орай жылына 1 рет өтеді. Әдетте қатысушы командалар саны 20-ға дейін жетеді. Бірақ биыл қателеспесем 14 команда қатысып отыр. Медицина қызметкерлері салауатты өмір салтының денсаулықты сақтаудағы, халықтың өмір сүру ұзақтығын арттырудағы рөлін ескере отырып, осындай түрлі спорттық іс-шаралар ұйымдастыру арқылы денсаулықты жақсартуға болатынын көрсетіп отыр. Мерей Серікқызы, Алибек Қауысбеков, Арлан Исаков, ТВК-6 телеарнасы.